Қапшағай су қоймасының маңында көлге 50 мың балық шабақ жіберілді. Балық шаруашылығымен айналысатын мамандар, құзырлы орган өкілдері мен мәжіліс депутаттары қазір саладағы өзекті мәселелердің шешу жолын қарастырып жатыр. Ал Алматы және Жетісу облыстарындағы өзен көлдерде балық санын көбейту өндірістік көлемге жеткізу мүмкіндіктері қаралып жатыр. Балқашалыкөл бассейнінің су айдындарында балық жылдан жылға азайып барады. Себебі балықтың өзен көлде өздігінен көбеюіне адами фактордың кері әсері мол. Балықшылар балықты оңды-солды тыйым салынған жерде және рұқсат етілмеген құралдармен аулайды. Олдың шашу маусымында да браконьерлер үдей түседі. Сондықтан шабақты қолдан өсіріп суға жіберуден басқа амал жоқ. Жылына мемлекеттік тапсырыспен 1 миллион 800 мың, ал балық шаруашылықтары өздерінің міндеттемелерімен 1 миллион 300 мың шабақты су айдындарына жіберіп отырады. Осылайша біздің өзен көлдеріміз 3 миллион 100 мың шабақпен жыл сайын молайып отырады. Шараға отбасылық типтегі балалар үйінің тәрбиеленушілері де арнайы келді. Оларға арнайы көрме ұйымдастырылып, Қапшағайда қайықпен серуендеуге жағдай жасалды. Аймақта соңғы 3 жылда балық шаруашылығымен айналысамын деген 300-ге жуық азамат кәсіби білім алды. Дені бірнеше облыста кәсіп ашып, балық өсіруді қолға алды. Алайда елімізде балық тұтыну көлемі әлде төмен. Әлемдік мемлекеттерді қалайтын болсақ, 14 килограмм балық тұтыну жатыр. Соның ішінде біздің Қазақстанда алып қалайтын болсақ, жан басына шақсақ 1,5-2 килограммға дейін жетпейді. Сондықтан бізге де балық тұтынуды көбейтуіміз керек. Балық тұтынуды көбейту үшін тауарлы балық көлемін арттыру қажет. Екі облысты қосқанда 58 шаруашылық 2300 тонна тауарлы балық өсірген. Ал аймақтардың өндірістік қуаты бірнеше есе жоғары. Жыл соңына дейін жоспарда 5000 тонна тауарлы балық өсіру жоспарда бар. Қазіргі таңда осы балық өсіру шаруашылықтарын дамыту үшін Алматы және Жетісу облыстары әкімдігінің тарапынан субсидиялық қарастырылған. Халық қалаулылары парламентте балық шаруашылығын дамытуға бағытталған бірнеше құжат қарауда жатқанын айтты. Аквакультураны дамыту, жағалауларда балық өңдейтін өндіріс нысандарын салуға рұқсат беру және балық өсірушілердің құқықтық жағынан қорғау мәселелері қамтылған. Қуаныш Қанатұлы, Самат Оразалинов, Қазақстан ұлттық арнасы, Жетісу облысы.